de zaalvoetbalcompetitie ligt hier op dit moment stil. Want we mogen natuurlijk van de overheid mogen wel topsport mag natuurlijk plaatsen. Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, қадірменді Қазспорт арнасының телекөрермендері. Амстердам қаласындағы Зиго Дом спорт кешенінен тікелей репортажымызды бастаймыз. Бұл футзалдан Европа чемпионаты бірінші тур, үшінші айналым ойындары және С тобындағы кездесулер. Дәл осы топта бағана бір матч өз мәресіне жетті, аяқталды. Ресей құрамасы 7-1 есеппен Словакиядан үстем түсті. Антошкин гол соқты, Соколов, Рабиньо және Милованов көзге түскен еді. Словакия құрамасынан қозыр және С тобында Ресей құрамасы әзірше жеке дара көш бастап тұр. Дәл қазір біз тамашалайтын матч Польша мен Хорватия арасындағы кездесу. Қай жеңген енді екінші орынға таласуға мүмкіндік алатыны белгілі. Сборная Хорватии мяч разыгрывает. Аккуратно не получается. Тут же на перехвате в составе сборной Польши грамотно действует Себастьян Грубальский. Ну и как-то очень инертно сборная Хорватии это все начинает дело. Но здесь и стоит присмотреться где-то. Бұл жолыда қиыскетті. Кезекті мүмкіндік Польша ұрамасының. Оңға қарай асылған пас. Пастружин ойынға қосылды. Сонымен қатар Матей Хорватта бар екен, айта кетейік. Дарко Джурачта екінші төрттік сапында, Хорватия құрамасы сапында өнер көрсетуде. Матей Хорват бір ойыншыдан өтті және тамаша гол! Хорватия құрамасы алда. Матей Хорваттың жеке шеберлігі. Соның арқасында шақпақ жейделі команда бірде нөл есеппен алға шықты. Екі тіпті үш ойыншыны алдап өтті де Рапона дейді ғой. Бұл соққыны үлкен футболда сол Рапона мен бос қақпаға әдемі гол соқты. Ну, здесь даже не то, что сборная Хорватии везет, да, 0-1. Является фаворитом. Ой-ой-ой-ой-ой! Какой прекрасный перехват! Какой прекрасный перехват! И игрок сборной Польши Патрик Холле как до последнего он с тобой подрабатывал мяч, но здесь ошибся Хорват сейчас. Не удержал и прекрасно. Два движения с тобой. Прокрутил мяч. Да, хорошо переправил. Хорошо, туда далеко. Недосягаемости для Лукетина. Вот, вот, вот это прямолинейная, да, игра в исполнении сборной Польши. Приносит результат, но здесь несчастный случай просто. Просто, просто. На дальней оказался Антонио Секулич. Ну да, здесь сборная Польши. Только хотелось авансов, да, надавать. А Мадзен не справился. В этом моменте там... Вот сейчас по повтору, да, суд еле дотянулся до мяча из последних, да, возможностей. Это Хорватияның жылдам шабуыл, оңға қарай асылған пас. Франко Йолович, және есеп 3-1. Хорватия құрамасының пайдасына капитан ұлттық құрама сапында өзінің 69-шы голын соқты. Өзі осы Польша құрамасының оң қапталы әлсіз екенін байқадық. Матеуш Мадзенттен өтті, кейін қақпашыдан да айласын асырды, сөйтіп тепті. Тіпті осы бір жерде Михал Кубиктің де аяғына тиіп кеткен секілді. Аяғына тимесе де ары қарай бағанаға тиіп гол бәрібір де тіркелетін еді. Міне тағы да алға қарай асырған пас. Матошевич допты шығарып жіберді. Калужа үлгермеді. Польша Хорватия бірінші тайм аяқталды. Есеп 1-3 Хорватия құрамасының пайдасына.
Ну что же, поехали. Начало второго тайма. Но опять же, одно дело адаптироваться против сборной Польши, да, другое дело против сборной России, а там в плей-офф еще поинтереснее сборные попадутся. Но опять же, в этот плей-офф еще и попасть необходимо. Хороший удар, хорошая реакция. Йосип Сутон. Эх, чувствовал же соперника на спине, понимал, что нагоняет его. Почему на передачу не решился? Там 3 в 2, и здесь потеря! Едва не наказал! Томаш Лютецкий. На встречных курсах. Ну, надеемся, да, это будет во благо и нашим зрителям, да и в принципе, во благо футзала. Чем больше моментов. Ну вот даже как-то назвать, да? Ой, какой удар. Как застав. Хорошо прочувствовал этот момент. Хорошо ушел. Еще там выключился из борьбы Солецкий. Ой, Натада. Михаил Кубик артқа қарай. Және соққы. Қақпаның бағанасына дейді тағы да. Және бір соққы еді. Доминик Солецкий тарапынан жасалған алғашқы соққы. Бальский және заставник осы төрттік ойнауда. Кризель ортаға қарай. Лютецкий соққы қолға дейді ғой. Қолға қазір төреші байқамай қалдау дейім. Кризельдің тепкені жақсы. Жарко Люкетин қайтара білді. Бұл соққыны міне қайталау сәті. Жаңағы бір оған дейінгі кейінгі эпизод бұл. Кеттің жегінде Кризельдің тепкен добы және матч аяқталды. Польша-Хорватия есеп 1-3. Польша құрамасы алғашқы жеңісіне қол жеткізді. Хорватия құрамасы алғашқы жеңісіне қол жеткізді. Польша құрамасы болса Еуропа чемпионатын сәтсіз бастады. Матчта эфирде аяқталды. Мен Уалихан Қосанбай, әріптесім Виктор Кирилюк. Сіздермен матч тамашалаған, келесі кездескенше.